желіде сұмдық ақпарат тарады. Барша хабардар болсын. Сәлем қымбатты көрермендер, каналымызға қош келдіңіздер. Әлемдегі және Қазақстандағы жаңалықтарды алғашқылар қатарынан біле отырғыңыз келсе, арнадағы подписация және бір ғана лайк түймелерін баса отыруды ұмытпаңыздар. Ал ендеше бастадым. Ақтөбедегі Қарғалы өзеніне 2 адам батып кетті. Алдын ала мәлімет бойынша қайтыс болған жігіт Оспанов атындағы Батыс Қазақстан медициналық университетінің студенті. Ақтөбе қаласындағы Қарғалы өзеніне 2 адам батып кетті. Оның бірі медициналық университеттің студенті. Ақтөбе қаласында өзенге 2 адамның суға батып кеткені жайлы ақпарат 112 құтқару қызметіне түскен. Облыстық тжд баспасөз қызметінің хабарлауынша 2003 жылғы ақтөбелік тыйым салынған аумаққа шомылған оның денесін құтқарушылар жағаға алып шықты. Алдын ала мәлімет бойынша қайтыс болған жігіт Оспанов атындағы Батыс Қазақстан медициналық университетінің студенті. Екінші адамды судан іздестіру жұмыстары жүргізіліп жатыр деп хабарлады облыстық тжд баспасөз қызметі. Олар Красная Поляна бау-бақша ұжымы аумағындағы өзенге шомылған. Бізді тамашалауды жалғастырыңыздар. Сау саламатта болыңыздар.